Бәрін сәлем, бірінші сәуір халықаралық әзіл күні. Инжелде бірін-бірі алдаған, өтірік араластырып әзілдеп жазған посттар көбейіп кетті. Солардың бір қатарын солып шықсақ. Міне Аша Тораз, Facebook басшысы Марк Цукерберг жаңа алгоритм енгізіп, енді ФБ интеллекті жоғары адамдарға арналған алаң болады деп мәлімдеді. Цукерберг осылайша фейк ақпараттардың таралуымен көрсбекші екен деп жазады. Міне Қумаш парақшасы да Алматының бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин тойда отыр деген фото жариялапты. Қалада карантин күшейгелі бері Бекшин мырзаға қатысты мем суреттер көбейіп кетті өзі. Ал Алмат Сити парақшасы қала орталығында Боратқа арналған ескерткіш пайда болады деп әзілдеген екен. Борат 2 фильмі шыға салып бірнеше жүлде алғаны біраз адамның ұйқысын қашырған сияқты. Тағы бір әзіл, Өскемен жайлы ақпарат тарататын парақша қала көшелерінің тротуарларын астынан жылытатын трубалар салынады деп жазады. Қыстағы көктайғақтан әбден шаршаған тұрғындардың әзілі ғой деймін. Айтпақшы, тағы бір қызық жазба, қазақстандық футболшы Бахтияр Зайнутдиновты Испанияның Атланта командасы сатып алады деген әзіл ақпарат тарады. Армандапсың ақтоқты, қыстың гүлі көк шөпті деген екен. Сонымен менде бүгінге осы, әрқашан күліп жүрейік, азаттықтың желдегі парақтарына кіріп, жиірек лайк басып, көбірек пікір жазып тұрсаңыздар, тек қуанып қаламыз. Келесі кездескенше.